Есектің етін жіліктеп жеп жүрміз бе, кім білсін. Шымкент қаласындағы есек соятын орынды анықтаған азаматтар әлеуметтік желіде осылай наразылығын білдірген. Тұран ауданына қарасты Бадам өзенінің бойында орналасқан орынға әріптесім де барып қайтты. Бір қызығы еңбегі адал. Еті арам саналатын бұл жануарды бордақылап сойғандар әзірге айыппұлмен шектелген. Мұны доказательство, мұны бәрі тұр мұны. Ешектің сирақтары, нелері, аяқтары бәрі тұр мұны. Міне көрдіңіз ба? Мұны яманың ішінде мұны қарындары, нелері мұны сойылып жатқан доказательство мұны. Осы мұны. Міне осы жерде мұны канализационный бәрі не тұр? Міне біздің жаңағы мұны қара неміз, шлактың несі қорғазының. Ешектер жүр. Бұл ақпарат осыдан бірнеше күн бұрын әлеуметтік желіде ескен. Мәселені көзбен көру үшін бұрынғы қорғасын зауытынан шыққан қалдықтардың маңындағы орынға бардық. Бір қарағанда атар қойдай жайылған есектерді көргенде бірден шаруа қожалығы дерсің. Бірақ бұл орын қанша уақыттан бері бұл іспен айналысып келгені белгісіз. Нақтысы әзірге қора маңында қанша тас тұяқтылардың бары және сойылғаны ғана. Бұл бойынша қазір инспекция тарапынан тиісті мемлекеттік бақылау қадағалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аталған жұмыстарда қазір сою фактілері анықталған. Бұл бойынша аталған нысан тиісті жануарларды сою нысаны болып белгіленбеген, яғни ауыл шаруашылығы жануарларын союмен және өткізумен айналысатын нысан болып табылмайды. Бұл бойынша да қазіргі заң шеңберінде тиісті шаралар жұмыстары көрініп жатыр. Толықтай инспекцияның жіті бақылауында. Бүгінгі уақытта біз енді кешегі бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметінде бүгін сұрау салу мәліметіне сәйкес 4 бас есек малы сойылған. Бұл бойынша аталған жұмыстарының барлығы еттерін қайға кеткенін, қайға сойылғандығы толықтайына құзырлы органдармен бірлесе отырып анықтау жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі уақытта біз акт түзу жұмыстарын бәрін жүргіздік. Бүгінгі уақытқа дейін 106 бас есек жануар анықталды. Көшедегі арзан астар мен кәуаптарға кеткен шығар мүмкін деген пікірлерде айтылып жатқандығы жасырын емес. Бірақ әзірге белгісіз, тек тексеру жұмыстары жалғасуда деп сөзін түйіндеген Тұран ауданы әкімінің орынбасары есектерді қайда жіберетіндігін топшылады. Қазіргі ол жануарларды ол айтты, оның барлығы менікі деп. Қазіргі таңда ол өзі алып кетем, оны тиісті өзінің қоршауы болады, өзінің аумағын алып кететін болады. Енді ол айтты бағана осындай мәселені. Қазір нақтылансын, мүмкін ол жерде болмайтын болады ол нәрсе. Ол сіздерде болмаса да қаланың басқа бір ауданына барып орналасуы мүмкін. Енді оны қазір егесіз жүрген мал емес екен ол. Есектерді жаңа айтып жатыр ғой. Ол менікі деп жатыр қазір. Оның қазір құжаты бар ма, қанша бас екенін барлығын анықтасын, нақтыласын. Одан кейін ол өз айтып жатыр, ол жерде оны алып кетемін. Басқа орында болса, өзінің заңды берілген кәсібі болса, сол жақта жалғастыру мүмкін. Есектерді бағуға тыйым салынған заң жоқ екені белгілі, бірақ бұл есекті үйірімен борлап сойсын деген сөз емес. Аталған іспен айналысқан азаматтар айыппұлмен құтылып кетсе, әлігі үйірімен жүрген жануарды басқа жерге апарып, ісін әрмен қарай жалғастырмасына кім кепіл? Есектің су ішкен жеріне атын суғармайтын бабалардың бүгінгі ұрпағы есектің етін тұтынып жүрмегені туралы да әзірге нақты ақпарат жоқ. Әзірге тек тергеу жалғасуда. Тергеудің немен аяқталатындығы және де әлігі азаматтар қанды айып арқалайтындығы да алдағы уақытта айғақ арнасының назарында болмақ. Мақсат Тоқсанбай, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.